Достар, мына стройкаға арналған аяқ киімдер. Бұрынғы аяқ киімдердің басы темір болатын. Ол енді, өздеріңіз білесіздер, біріншіден, суық тартады, екіншіден, аяқ киім ауыр болады. Енді осындай пластмасс түрлері шыққан, өзі жеңіл және сапасы өте керемет. Салыстырмалы түрде көріп отырсыздар, темірден шеге өтіп кетуі мүмкін, бірақ мына пластмасстан ешқандай өтіп кетпейді және күймейді. Көрдіңіздер ма? Екеуін салыстырып көріп отыр, күйіп кетпейді, сондай төзімді. Иә, құрметті достар, бұның бағасын білмекші болсаңыздар, соңына дейін тыңдап көріңіздер. Және де осындай қызықты да хит видеоларды күнделікті көріп отырғыңыз келсе, менің парақшамды жоғалта алмай, алдыменен тіркеліп алыңыздар. Иә, құрметті достар, осы сияқты аяқ киімдерді біз Қытайдан алдырып беріп отырамыз. Яғни бұның Қытайдағы бағасы 15 мың теңге, келуімен, Алматыға дейін келуімен 17-18 мың теңге болуы мүмкін. Егер де оптом көп мөлшерде, 100 штуктан, 200 штуктан алам дейтін достар болса, онда пікір аймағына жазсаңыздар болды, біз сіздерге өзіміз хабарласамыз және оптом бағасында сіздерге осыны алдырып беретін боламыз. Иә, құрметті достар, видео ұнайтын болса, лайк басыңдар, пікір қалдырыңыздар және керек керек деген достарыңызға осы видеоны жіберіп қойыңыздар. Сау болыңыздар, аман болыңыздар. Күнделікті осындай қызықты ақпараттармен сіздермен бөлісіп отыратын боламын.